Ассалаумағалейкум, Нұреке. Қалайсыңдар, амансыңдар ма? Мына су дейтін мына аэропорттан сыртынан айналып кетіп баратқан несі, ағысы мына жақ Майкөмгенге қарай кетіп жатыр міне. Осы жаққа қарай ағызды суды. Мына мына төмпектер бар ғой, шығып тұрған, көтеріліп тұрған төмпектер, сол экскаватордың қазып кеткені ғой, түнімен қазып, түнімен жүріп осы жерде. Сол кішкене жарық түскесін осы жерге келемін ғой деп едім, соны келіп бір видеоға түсіріп өзіңізге лақтырып жіберейін деп жатқан ойым ғой. Кетті су ары қарай Майкөмгенге жағалап алып. Шеті жоқ. Бір жағасына келсең, бір неге Қамыскөлдің жағасына келіп тұрған сияқтысың, мына жердің бәрі кетіп қалған шайып. Ана свет жанып, ана жақтың бәрі аэропорт қой енді. Аэропорт. Былай келгенде жүрсің ба, мініп кетесің ба? Мініп кетемін қазір сіздерге. Міне тұста манағы не бар? Кольцевой бар, кольцевой. Содан мына жақтың бәрі аэропорт болып келгенде су бүйтіп айналып мына жаққа қарай кетіп жатыр, Майкөмгенге қарай.